Семейде тыйым салынған жерге шомылған тұрғындар жаппай жазаланып жатыр. Бір айдың ішінде 38 адамға айыппұл салынды. Мас күйде суға шомылмаңыз. Су қатқыларына асып жүзбеңіз. Қозғалатын су көліктеріне қарай жүзбеңіз. Бейтаныс жерлерде, сондай-ақ айлақтардан және осы мақсаттарға бейімделмеген басқа құрылыстардан суға секірмеңіз. Балаларды үлкендердің қарауынсыз қалдырмаңыз. Алайда бұл ескертуді көбі елеп ескеріп жатқан жоқ. Есесіне Ертіс өзеніндегі иірімдері көп, бар жерлерге шомылатындар көбейген. Тіпті жастар өзен жағалауына жақын орналасқан мекеме қоршауларынан суға секіруді қызық көріп, бастарын қатерге тігуде. Ал ол жерлерге қойылған ескерту тақтайшасын да бұзып тастаған. Қауіпті жерде шомылған 3 адам батып кетсе, 10 кісіні құтқарушылар аман алып шығыпты. Үлкендердің қарауынсыз суға түсіп жүрген балалар да жетерлік. Сондықтан ескертуге құлақ аспағандарды жазалаудан басқа амал қалмады дейді. На территории области было установлено. Абай облысында 170 орынға ескерту белгісі бар тақтайша орнатылды. Бірақ мұны ешкім елемейді. Қазір Ертіс өзеніндегі қауіпті орындарды қатаң бақылауға алып отырмыз. Ол үшін 14 мобильдік топ құрылып, күнделікті рейдке шығады. Су жағасында ішімдік ішкендер мен қауіпті жерге шомылғандарға 7 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуда.